Қазір кәсіпкерлердің құқықтарын қорғау мәселесі аса өзекті. Алматы облысында кәсібі бар азаматтардың құқығы тақырыбында көшпелі отырыс өтті. Жиында бизнес өкілдерін алаңдатқан бірқатар проблемалар шешімін тапты. Кәсіпкерлер кедергісіз жұмыс істеуі қажет. Өңірлік атамекен кәсіпкерлер палатасы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі мен прокуратура өкілдері арнайы жиын өткізді. Басқосуда кәсіп иелерінің кедергісіз жұмыс істеуіне көмектесу тетіктері қаралды. Әрі ауылда жүріп нәсіп таппақ ниеттілерге арналған ауыл аманаты бағдарламасының қарқыны бағамдалды. В прошлом году было одобрено всего 14 заявок. Өткен жылы ауыл аманаты бағдарламасы бойынша тек 14 адам өтініші қабылданған еді. Биылғы жыл басынан бері 250-ге жуық өтінім келіп, оның 54-і мақұлданып несие алды. Қаражат кейбір кәсіпкерлерге облыс бюджетінен, ал кейбіріне республикадан бөлініп жатыр. Көшпелі отырыс барысында прокуратура өкілдері кәсіпкерлер мәселесіне өтініш шағымдарына ден қоюдың маңызын атап өтті. Сондай-ақ мемлекеттік органдар мен бизнес қауымдастықтарының бірлескен жұмысын жетілдіру бойынша ұсыныстар айтылды. Оған қоса кәсіпкерлердің жеке мәселелері де талқыға түсті. Біздің балабақша орналасқан жерлерде жол мәселесі көтерілмеген, су, жол, канализация, освещение мәселелері көтерілмеген. Сол бойынша мен қойған сұрағыма мен нақты жауап алдым. Өзім қанағаттандым берген жауабына. Зама кеме маған толық қанағаттандыратын жауап берді. Рахмет айтқым келеді. Құзырлы орган өкілдері жиында қаралған мәселелердің басым бөлігі толығымен зерттеліп, өз шешімін табатынын жеткізді. Ал мұндай көшпелі жиындар Алматы облысының басқа аудандарында жалғасын таппақ. Ақбота Оралғызы, Жандос Назарбаев, Бекжан Кенжебай, Жетісу арнасы.